оқушылар, қалайсыңдар? Бізде бүгін ұлттық бірыңғай тестілеудің қазір сайтында бізде 70 нұсқа салды, иә? Сол 70 нұсқаның ішінде мен бірінші нұсқа деп жазып қойдым енді, бірақ білмеймін қай нұсқа екенін. Ондай нұсқалардың реті көрінбейді маған, сондықтан бір нұсқаны осының ішінен талдайық. Және қазіргі таңда сол 70 нұсқа салынып жатқан 70 нұсқа, ол бізде көбінесе 2017-2018 жылдардағы тесттерден келіп жүр. Және соңында ғана өзгерістер бар, бізде жаңа кейбір сұрақтар ғана бар екен. Енді бірінші сұрақ қарайық, атомдық кристалл тордағы байланыс. Енді атомдық кристалл торда бізде ковалентті байланыс болады. Мысалы ретінде қарап көрейік. Мамен бояйын, е? Ой. Ковалентті баланс болады. Мысалы ретінде біздегі силициум O2, иә, деген секілді қосылыстар болса, бұда бізде атомдық кристалл тор түйіндерінде атомдар орналасады, бірақ байланысы міне екі бейметал болғандықтан бізде ковалентті полюсті баланс болады. Келесі сұрақ. Химиялық реакцияның жылдамдығына әсер етпейтін факторлар. Бізде енді барлығы әсер етеді, өршіткі әсер етеді, концентрация әсер етеді, заттардың табиғаты, температура, барлығы әсер етеді. Бізде ыдыстың ауданы әсер етпейді химиялық реакцияның жылдамдығына. Келесі сұрақ, шынының формуласы дейді. Шынының формуласы ол бізде натрий, кальций және кремний оксидтер болып саналады. 6 молекула кремний оксидімен. Және де бізде осы шыныға не басқа, мысалға хрусталь ыдыстар жасаған кезде қорғасын оксидтерін қолданады әртүрлі қасиеттер беру үшін, сол үшін бізде хрусталь ыдыстар жаңдай дыбыс шығарады, бір біріне тиген кезде өте әдемі дыбыс шығарады хрусталь ыдыстар. Одан кейін кейбір мысалға шыныға түрлі түс беру үшін, мысалы жасыл түс беру үшін хром иондары секілді әртүрлі неде қоспалар қосып өзгертіп отырады шыныны. Ал қарапайым шынның формуласы ол бізде міне натрий, кальций және кремний оксидтері. Осыларды бір біріне қосып балқытқан кезде бізде шыны пайда болады. Келесі сұрақ, төртінші сұрақ. Өсімдіктің күлінде болатын сабын өндірісінде қиын балқитын шыны дайындауда және фотосурет шығаруда қолданатын зат ол бізде калий карбонаты, сахар. Сабын осыныған байланысты, мысалы кезінде бізде қазақ халқында сабын жасаған кезде күлден жасайтын болған, иә, күлге әртүрлі заттар қосып, вот сол күлдің құрамында осы калий карбонаты болғанға байланысты сабындағыш қасиетке ие, өте қиын балқиды. Келесі бесінші сұрақ, бізде полимер бұйымдары қасиеті мен олардан жасалатын заттың түріне, өндіруіне байланысты төрт типке бөлінеді. Ол бізде пластмассалар, эластомерлер, талшықтар және жаңа бетін қаптайтын лактар. Осының барлығы бізде полимер бұйымдар болады. Енді пластмасса дегеннің орнында бұл жерде конструкциялық пластиктер деген, олар да сол зат. Екеуі бір. Эластомерлер, талшықтар, біздегі синтетикалық талшықтар бар, түрлі киімдер тоқитын лак бояулар, осылардың барлығы бізде полимер бұйымдардан жасалынады екен. Келесі сұрақ, нәруыздың екінші реттік құрылымындағы химиялық байланыс дейді. Нәруыздың екінші реттік құрылымында бізде сутектік байланыс болады. Қараңдар, ол біздегі әр нәруыздың несінде пептидтік байланыс болады ғой. Сол пептидтік байланыстың мынандай СО және әрбір бір пептидтік балансының екінші пептидтік баланстарының арасындағы мынаде сутекті бірінші жазайын, NH. Міне осы жердегі мына оттек пен сутектің, яғни нәруыздың әрбір несіндегі құрылымдық буындарындағы осы оттек пен сутектің арасында бізде сутектік байланыс болады. Және осы сутектік баланспен жалғасы ары қаратай бұлар құрылымдар түзіп бізде төртінші реттегі құрылымға дейін кетеді. Яғни бірінші тізбектеледі, одан кейін оралады, иә, ары қаратай биология курсынан да онымен таныссыңдар. Келесі, табиғи газ түссіз иіссіз екені белгілі, бірақ газ клапан ашылып қалса жағымсыз иіс сезіледі дейді. Себебі сақтық үшін газ құрамына қосылады. Бұл жерде бізде иісті заттар. Кеше біздегі органика сабағында, органика курсында бізде оқушыларға айтқанмын, иә, иісті газдар қосылады деп.
не себепті мысалға жандай баллондағы газдар немесе үйдегі газды ашқан кезде біз ес шығады. Негіз үшін мәнде бұлар ессіз, түссіз физикалық қасиетті. Бірақ біздегі адамдар уланып қалмас үшін сақтық шарасы, яғни оларды қорғау үшін ашық қалған жағдайда оны байқамай қалмас үшін бізде осындай есті заттар қосылады. Түрлі жағымсыз естер бөледі, содан кейін бізде жаңағы газдың бөліп жатқан сеземіз. Келесі есеп берілген. 8-ші сұрақ. 69 грамм этанолды алуға жұмсалатын этиленнің көлемі дейді. Бізде бірінші этилен жаңағы реакциясын жазып алайық. Этиленнен гидратациялау арқылы, су қосу арқылы біз этанол аламыз. C2H5OH. Гидратациялау арқылы, иә. Енді 69 грамм этанол алған екенбіз, бізде этиленнің көлемін сұрапты. Қалыпты жағдайда ол 22,4 литр моль. Одан кейін этанолдың массасы 46 малярлық массасы 46 грамм моля. Енді пропорция құрайық. В болғанда бізде 69 грамм бөлінеткен қандай да бір көлемінде. Егер 22,4 литр болса қолымда, онда мен 46 грамм алатын едім. Пропорция шешетін болсақ, 22,4 көбейтілген 69 бөлінген 46. Жауабы бізде 33,6 литр. Яғни, мен қолымда 69 грамм спирт алу үшін, менің қолымда 33,6 литр, яғни 1,5 моль этилен болу керек екен. А жауабы. Жақсыдан жазып алыңдар, ә? Күшен-күшен. Жақсы. Келесі, азот бойынша тығыздығы 1,107-ге тең алканның формуласы. Енді бізде кез келген заттың салыстырмалы тығыздығы D әрпімен белгіленеді. Ол бір заттың малярлық массасының екінші заттың малярлық массасына қатынаса тең. Енді біздегі азот бойынша деген сөз, ол мына M2 азоттық болады. Сонда M1-ді табатын болсақ, ол D көбейтілген M2, яғни мына жерде азоттық тең болады. 1,107-ні көбейтеміз 28-ге. Тең болады бізде болады 30 грамм моль. Енді қарайық. Мына жерде 30 грамм моль. Енді оңай болғандықтан әзірше сендер этан деп бірден белгілей салуларыңа болады. Не болмаса, егер де бұл ұзағырақ кішкене басқа қиынырақ не болатын болса, үлкенірек, мысалы, малярлық масса берілсе, онда оны былай есептейсіңдер. Бізде алканның жалпы формуласы CN H2N плюс 2 дейді. Осының малярлық массасын біз жазып көрейік. 12N қосылған 2N қосылған 2. Осындай болады. Тең бізде мына 30-ға. 30 грамм моль-ға. Енді есептейік. 14N тең болады 28-ге, N тең 2. Көп жағдайда осы жалпы формуласын білу арқылы біз есептеп шығарады екенбіз. Бұл жағдайда бәрібір N тең 2, яғни алканымыз бізде C2H6 этан болады. Келесі сұрақ. Шыны алғанда таза құмға кремний, сода және асбестасты қосып, араластырып жоғары температурада қыздырады дейді. Енді бұны біз былай істесек болады. Схема түрінде жазуға болады мына реакция теңдеуін. Бұлардың барлығы міне натрий карбонаты, кремний оксиді, кальций деп жазайын. Кальций карбонаты, сосын кремний оксидін қосқан кезде бізде мына шыны шығады. Натрий 2О, кальций О, қосылған 6 силициум О2. Және көмірқышқыл газы бөлініп кету керек. 2 мұны. Көмірқышқыл газы бөлініп керек. Енді мына реакция теңдеуінің барлығын жазып отырмас үшін сендер бірден мынандай схема түрінде жазсаңдар болады. Натрий карбонатынан бізде шыны алған. Натрий 2О көбейтілген кальций О көбейтілген 6 силициум О2.
478 килограмм. Нанын массасын сұрап тұр. Бұның малялық массасы 106 килограмм моль деп қояйын на жерге, я? Килограммен жазатымыз. Ал на жерде оның да шынның малялық массасы бізде тоже болады 478 килограмм моль. Енді бұл 478-ді қалай таптық? Оны біз бай таптық, я? Шынныңы натрий 2О, көбейтілген кальций О, көбейтілген 6 силиций мол 2. Ол бізде болады 2 көбейтілген 23, на натрийдікі, я? Қосылған 16, қосылған кальцийді малярлық масы, састырмалық масыз 40, қосылған 16, қосылған 6 көбейтілген 28, қосылған 32 жағы 2 көбейтілген 16. Тең болады 478 грамм моль, немесе килограмм моль. Қазір бізде килограммен алып жатырмыз, сол себепті килограмм моль. Енді пропорцияны шешейік. Қандайда бір массасында болатын болса, менде 106 көбейтілген 478 бөлінген 478. Тең болады 106 килограмм. Ол жауап бізде Д жауабы, я? Тарт, маған на жерде кішкене алыстан көрмей жатыр. 106 Д жауабы. Келесі 11-ші сұрақ. Электрондық формуласы 1С2, 2С2, 2П6, 3С2 элементін құрайды дейді. Енді электрондық формуласы берілген, біз оның жетік номерін табамыз, я? 2 қосылған 2 электрон санына байланысты, қосылған 6, қосылған 2. Бізде 12-ші элемент. 12-ші элемент ол бізде магний. Магнийдің хлориді 2 валентті болғандықтан магний хлор 2. Е хлор 2 деген нұсқа сәйкес келеді. Келесі сұрақ. Айналымдағы X, X1 заттары дейді. Бізде енді қарай, бірден натрийден натрий карбонатын алу қиын болады. Немесе, натрий гидроксидін алуға болады, бірақ на жерде натрий гидроксидінен X1 заты деп тұр, бізде қайтадан пероксид ала алмаймыз. Сол себепті біз істейміз, қарапайым қолымыздағы ең бірінші әрекетіміз, ол бізде натрий пероксидін алу. Әне натрий оттекте жанған кезінде бізде натрий пероксиді түзіледі. Натрий қосылған О2, бізде натрий 2О түзілмейді, натрий 2О2 түзіледі. Ол тестің сұрағында бар, натрий оттекпен тікелей әрекеттескенде не түзіледі деген сұрақ бар. Пероксид. Пероксидтен арғартай біз натрий қосып, тағы қыздыратын болсақ, 130 градус бөл, шамамен сондайда қыздырған кезде бізде натрий оксиді түзіледі, натрий 2О. 2 молекула түзіледі. Одан кейін натрий оксидін әрі қарай суда ерітеміз. Бізде мына X заты болды, айналымда. Натрий оксидін әрі қарай суда ерітсек, натрий гидроксиді түзіледі. Натрий гидроксиді түзіледі. Одан кейін натрий гидроксидімен карбонатпен әрекеттестіріп, көмір қышқылымен әрекеттестірсек, натрий 2CO3 қосылған H2O түзіледі. Натрий карбонатын, так, ма, теңестір ма? Теңестірей салайық. Так, 2, нажаққа 2. Натрий карбонатын әрі қаратай. Натрий 2CO3. Таш, тұз қышқылымен әрекеттестірсек, натрий хлор қосылған CO2 қосылған H2O түзіледі. Сонда біздегі натрий OH-тан кейінгі шыққан X заты, ол бізде натрий карбонат X1 заты болды. Көппен жазып қояйын. Мынау бізде X1 заты болды. Мынау X заты болды.
Егер сіздерге мына сұрақтар қатты көрінбей жатса, мен оқыған кезде қарап алыңдар, ә, өйткені барынша үлкейттім, бірақ сонда да кішкене дұрыс көрінбей қалуы мүмкін. Реакциясының қысқартылған иондық теңдеуіндегі коэффициенттердің қосындысы дейді. Бірінші натрий гидроксидімен күкірт қышқылының реакция теңдеуін жасайық. Бірінші, ең бірінші мынау молекулалық теңдеу, иә, бізде натрий 2SO4 қосылған H2O түзілді, теңестірейік. Енді иондық теңдеуін, толық иондық теңдеуін жазамыз. 2 натрий плюс қосылған, мына 2 екеуіне де әсер етеді, 2OH минус қосылғанына өзімен алынатын шығады, 2H плюс қосылған SO4 2 минус тең 2 натрий плюс қосылған SO4 2 минус қосылған H2O. Қысқаратындарды қысқартайық, міне жойылады өздері, жойылатындары SO4 SO4. Енді 2 OH минус қосылған 2 H плюс тең болады бізде H2O-ға. Так, мен мына жерде дұрыс теңестірмей сақтым. 2 сутек, 4 сутек, мына жерге 2 қойыппыз алдына. Теңестіргенде вот мына жерде тоже 2 болады. Аха, сонда бізде 2, 2, 4, аха, теңесті. Мынау қысқартылған иондық теңдеуі. Енді бізде сендерден сұрап тұр. Мына жағдайда қысқартылған иондық теңдеуінде коэффициенттердің қосындысы. Енді бұл жағдайда бізде 6 деген нұсқа бар, осыны белгілейміз, иә. Бірақ сендерде мынандай жағдай болуы мүмкін. Мына жерде 3 деген вариант тоже келетін сияқты. Өйткені қарандар, мынаның барлығы 2, 2, 2, иә, 2-ге қысқартып жүретін болсақ, OH минус қосылған H плюс тең болады H2O. Әне міне 1, 2 коэффициенттердің қосындысы 3. Егер де нұсқада 3 деген вариант болса, оны да белгілеуге, ну, алтынның орнына кей жағдайда 3 келуі мүмкін. Соны белгілеуге болады. Бірақ енді дәл мына реакциядағы десе, енді ол вот 6 болады. Келесі 11,7 грамм сілтілік металл сумен әрекеттескенде металл гидроксид түзілді дейді. Сілтілік металл енді олар тұрақты бір валентті, иә? Бірінші реакция теңдеуін жазайық. Металл қосылған H2O, металл OH қосылған H2. Теңестірейік. 2, 2, 2. Теңестік 4 сутек, 2 оттекпен. Енді 11,7 грамм. Түзілген металл гидроксиді 16,8 грамм дейді. Мынаны мен 2х деп қояйын, алдында коэффициентін бірден көбейттім, иә, 2х қосылған, мына жерде 16 қосылған 1, 17 болады. Енді теңдеу құратын болсақ, 33,6х, яғни 2 көбейтілген, иә, 16,8-ге тең 23,4х қосылған, мына 11,7 көбейтілген 2 көбейтілген 17. Мен оны қысқартпай осы алтында қалдыра тұрайын, қазір ыңғайлы болу үшін, иә. 11,2х мынаны азайтамыз, 33,6, сол кезде 11,7 көбейтілген 2 көбейтілген 17. Х тең болады бізде 39-ға. Енді салыстырмалы атомдық массасы 30-ға тең элемент, ол бізде калий. Ой, 39-ға тең элемент, ол бізде калий. Б жауабы болады. Бұл сіздерге түсінікті болса, онда келесі сұраққа көшейік. Бізде так, 15-ші сұрақ. Кәдімгі жағдайда қышқылдар сұйық және қатты күйде болады. Күші орташа қышқыл тұзбен әрекеттескенде алкоголь сусында және нан пісіруде қолданатын қышқылдық тұз алынады. Қышқылдың атауы. Қышқылдың атауы ол бізде ортофосфор қышқылы болады. Гидрофосфаттардың жалпы ортофосфор қышқылының өзі
біздегі сіздер білетін Coca-Cola сусының құрамында бар, я? Сол себепті ол жаңа көп ішкен жағдайда адамның тісіндегі жаңа тістің қоңыр қайтартып кетуіне, қарайып кетуіне әсер етуі мүмкін, яғни тістің эмаліне зиянын тигізеді. Сондықтан жалпы ондай газдалған қышқылды сусындарды ішуді жалпы көбінесе азайту керек. Келесі, реакция теңдеуінде 36,75 сондай грамм тотықтырғышпен әрекеттестіретін тотықсыздандырғыштың массасы. Енді бірінші жазайық, я, бізде күкіртпен калий перхлорат бертолі тұзы берілген. Менде маркерді алайын. S қосылған калий хлор O3 тең SO2 қосылған калий хлор. Енді санап теңестіре салу ыңғайлы. Енді бұл жерде тотықтырғыш пен тотықсыздандырғыш қайсысында, біз өткен жолы биорганика курсында жаздық. Күшті тотықтырғыштар дедік. Сол кезде калий хлор O3, калий марганец O4, HNO3, H2SO4 деп жазған болатынбыз, иә? Күшті тотықтырғыштар. Егер сендер осыны бірден естеріңе сақтасаңдар, осылай талас алуларыңа болады, немесе тотығу тотықтырғыштану реакция теңдеуін жазып, қайсы тотықтырғыш, қайсы тотықтырғыш екенін табуға болады. Енді мына жағдайда бірден жазайын. Теңестірген кезде санап теңестіре салуға болады. 3, 2, 3, 2. Тотықтырғыш ол бізде күкірт, тотықтырғыш бізде бертолі тұзы 36,75 грамм. Мына жерде 122,5 грамм моль. Мына жерде 32 грамм моль. Қазір пропорция құрғанда бізде несін ескеру керекпіз. Масса тең 3 көбейтілген 32. 3 көбейтілген 32 көбейтілген 36,75. Бөлген кезде 2 көбейтілген 122,5. Ол бізде болады 14,4 граммға. Ондай жауап бізде бар. Келесі сұрақ. 17-ші сұрақ. По 4-3 ионына сапалық реакция. Ол жағдай бізде болады күміс ионмен. Яғни аргентум 3 по 4, мынандай сары түсті бізде тұнба. Тұнба жылжып қояйын. Қазір жазып көрсетейін. Оның реакция теңдеуі қалай болады. Тек қана фосфор қышқылы емес, ол жерде кезелген еритін фосфат тұздары мен осындай күміс нитратын қоссақ, бізде мынандай тұнба түзеледі. Аргентум 3, O4 деген сары тұнба. Және HNO3. Так, 3 теңесті. Не осындай бізде сары түсті тұнба болады. Жақсы, келесі сұрақ бізде 18-ші сұрақ. Электронды формуласы болатын метал гидроксиді әрекеттесетін мырыш гидрофен массасы. Металдың өзін тауып алайық. Ол бізде болады 2 қосылған 2 қосылған 6, мынаны қосып жатырмыз, иә, қосылған 2 қосылған 6 қосылған 1. 10 18 19. 19-ші элемент. Ол бізде калий. Енді калий болатын 4 моль метал гидроксидімен, яғни калийдің, калий OH болады бізде, метал гидроксиді, сол металдың гидроксиді, оның зат мөлшері беріліпті бізге, 4 моль. Осымен әрекеттесетін мырыш гидроксидінің зат мөлшері дейді. Енді калий гидроксидімен мырыш гидроксидінің реакция теңдеуі былай болады. Мырыш гидроксиді бізде екі дайлық қасиет көрсетеді, қышқылмен де сілтімен де әрекеттеседі. Сондықтан оны біз цинк OH2 деп жазған кезде реакция теңдеуі қалай жүретінін шатаспас үшін біз оны былай жазамыз. H2 цинк O2 деп қышқыл сияқты етіп жазамыз. H2 цинк O2 қышқыл сияқты түрге келді и және бізге оның реакция теңдеуін жазу оңай. Яғни мына калий біздегі мына сутектің орнын басады. Калий 2 цинк O2 қосылған мына OH пен мына сутек бізде H2
О, түзет. Аны үшірей. Так, сын тенестірейк. А, екі. На жерде сутек төртеу бол, сутек тенестір. Сут тенестірсек, екі болды. Тенестір. Енді, бізде 4 моль калий берілсе, қанша моль бізде қышқылмен, яғни мырыш гидроксидімен, на жағдайда қышқыл, я? Мырыш гидроксидімен әрекеттеседі. Егер менің қолымда 2 моль калий гидроксиді болса, мен 1 моль затпен әрекеттестіреді екен. Пропорцияны шешетін болса, 1 көбейтілген 4, бөлінген 2, тең болады 2 моль. Жауабы бізде 2 моль мырыш гидроксидімен әрекеттеседі. Келесі сұрақ. Айналымдағы белгісіз X тақырды. Ну, алюминий карбиді. Алюминий карбиді бізде суда, сумен әрекеттесу арқылы метан алдық. Алюминий гидроксиді және CH4. Яғни, демек, екі саты бізде метан екен. Енді әрі қарай метанды біз хлорлау керек. Хлор метан алу үшін. CH4 қосылған хлор 2 күн сәулесінің әсерінен жүреді. Біздегі кеше өткен тақырып органикада, органика курсында естеріне түсіндер. CH3 хлор қосылған H хлор болады. Енді Вюрц реакциясы арқылы галоген нелермен, алкандардың галоген туындыларын Вюрц реакциясы, яғни натрий қосу арқылы біз не істейік? CH3 тізбек бізде жалғанып 2 еселенеді, қосылған 2 натрий хлорид. Теңестірейік. 2-2. Демек, мына жерде этан түзілді. Бұл біздегі айналымдағы Y заты. Енді жаз, ондай вариант бізде бар, C2H6 және метанның. Ал бізде этан C2H6. Жинаған түрінде жазсақ. X, Y заттарын таптық. Келесі, метан өсімдіктер мен жануарлар организмінің анаэробты микробтар әсерінен ауа қатысынсыз түзіледі дейді. Шахталарда метанның кесірінен қопарыс болуы мүмкін. 19,5 грамм алюминий карбидін сумен әрекеттестіргенде шығымы 50% болатын метанның массасы. Жалпы метанның түзілу жолдарын айтқан, я? Шахталар жаңағыдай шахталарда қайда түзіледі? Өсімдіктер мен жануарлар организміндегі тотыққан кезде түзілуі мүмкін. То есть ауа қатысынсыз жаңа микробтардың әсерінен ыдыраған түзілуі мүмкін. Немесе жаңағыдай алюминий карбидінен де түзілуі мүмкін. Ал метан осы жиналып бізде шахталарда қопарылыс береді деп жалпы қасиетін сипаттап өткен. Енді алюминий карбид дәл жаңағы реакция, бастапқы мына жердегі 19-шы тапсырмада. Алюминий карбиді алюминий 4C3 қосылған 12 молекула су, алюминий OH3 қосылған 3 молекула метан. Енді 19,5 грамм алюминий карбиді және метанның массасы дейді. Мынау масса теориялық болады. Масса Т деп қояйын, реакция теңдеуін алатын бізге әлі метан түзілген жоқ, я? Бізге әлі шамамен шығым 50% болады дейді. Біз реакция теңдеуі бойынша теориялық бірінші массасын таба аламыз. Так, 144 грамм моль, мына жерде 16 грамм моль. Қазір алдындағы коэффициентті ескереміз. Массасы теориялық. Теориялық массасын таба аламыз. Яғни реакция теңдеуінде болатын масса ол бізде теориялық. Бізге егер түзіліп қойды деп, егер түзілді дейтін болса, онда ол жерде біз практикалық масса деп қарайтын едік. Ал бізде әлі реакция теңдеуі, реакция жүрген жоқ. Так, 19,5 көбейтілген 3 көбейтілген 16. Бөлеміз біз оны 144 граммға. Әнің барлығы грамм. Тең болады бізде 6,5
10 грамм. Енді, так, масс шығым бізде 50% болатын болса, масса практикалық дейтін болса, ол бізде масса теориялық көбейтілген шығымды бірден пайызынан құтылып жүретін болса, онда былай болады. 6,5 көбейтілген 0,5, яғни 50%-дан құтылсақ, ол бізде 3,125 грамм. Енді 3,125 деген нұсқа жоқ екен, 3,2 белгілеймін, бірақ 3,2 мен 3,125 мүлдем бір-біріне теңемес негізі. Білмеймін неге, мына жерде ол нұсқаны берді екен. Керісінше, енді білмеймін. Кей жағдайда, мысалға, мына жерде 3,26 болса, онда мына жерде 3,3 деген нұсқа болса, онда соны белгілейтін едік. Оқытып алғанда. Келесі, сілтілік орта көрсететін тұздар. Егер бізде қышқылды жаңағы сілтінің күші басым болса, қышқыл әлсіз болатын болса, онда ол бізде сілтілік орта көрсетеді. Бірінші, калий NO3, калий гидроксиді және HNO3 деген қышқыл мен сілтіден пайда болған. Екеуі де күшті, орта, бейтарап, pH тең 7-ге. Натрий 2, SO4. Натрий OH, H2SO4, орта, бейтарап, екеуі де күшті себеп. Натрий карбонаты, натрий гидроксиді мен H2SO3. Натрий гидроксиді күшті, сілті, яғни өзі күшті. H2SO3 әлсіз қышқыл. Демек орта бізде сілтілік орта болады. Ол pH үлкен 7-ден. Сілтілік орта. Яғни осы нұсқа бізде сілтілік орта көрсетеді. Келесі ары қарай кеттік. Мырыш хлориді. Цинк OH2 и H4. Қышқыл күшті, pH кіші 7-ден. Яғни қышқылдық орта болады. Ол бізге керек емес. Ферм-флорушты дәл солай. Қышқылдық орта болады. Калий H4, калий OH және H4. H4 күштілігі орташа қышқыл, бәрібір оны бірақ бізде әлсіздердің қатарына жатқызады, именно ол жағдайда. Бұл да сілтілік ортаны көрсетеді. Келесі NH4 хлор, NH4 әлсіз, ортасы бізде кіші жеткен болады. Анада pH бізде үлкен жеткен, яғни сілтілік орта. Так, калий 2 SO4 SO3 дейді. Калий OH және H2 SO3. H2SO3 бізде әлсіз, әлсіз болған әлсіз күштілігі орташа, бірақ енді калий OH-тан әлсіз ғой. Сол себепті pH үлкен болады жетті, яғни сілтілік ортаны көрсетеді. Сілтілік орта көрсететін қышқылдар, тұздар осы болады. Так, келесі сұрақ, химиялық реакция жылдамдығына әсер етпейтін факторлар. Егер мынаны білмесеңдер, бірінші әсер ететін факторларды сыздықтайық. Бірінші, өршіткі әсер етеді. Керек емес бізге әрекеттесу заттардың табиғаты бар, ол бізде әсер етеді. Концентрация, ол бізде әсер етеді. Температура әсер етеді, арттырсақ реакция жылдамдайды. Одан кейін қысым бізде әсер етуі мүмкін, қысымды жаңа газдарға қатысты, оның нете концентрациясын арттыруға қабілетті, қысым арқылы. Сонда бізде қалып тұр, мына варианттар: көлем, заттың агрегаттық күйі және ыдыстың пішіні. Кей жағдайда бірден осылай байқай алмасыңдар, келмейтін варианттар сыздастау өзінің жағдай ыңғайлы болады. Келесі сұрақ бізде 23-ші сұрақ. Пиритті жаққанда түзілетін өнімдер. Пирит, ферум, S2. Оны жаққан кезде бізде ферум 2 O3 және SO2 деген газдар түзіледі. 4 молекула, мына жерде 11 коэффициент, мына жерде 2 и мына жерде 8. Жаққанда түзілетін өнімдер SO2, күкірт 4 оксиді немесе күкірт диоксиді және ферум 2 O3 деген біздегі оксид.
Сонда бізде А және F жауаптары бар. Келесі, мына сұрақтың жерге жақсырақ көрінбесе мен оқиын, иә. Жалынды күлгін түске бояйтын сілтілік металл және оның қосылыстары. Күлгін түске. Жалынды күлгін түске. Жалынды күлгін түске бізге, яғни, фиолетовый түс қой, оған калий плюс иондары бояйды. Ол сілтілік металл бізде калий бар жауабы. Одан кейін калийдің қосылыстары дейді. Калийдің қосылыстары бізде сақар. Сақар ол бізде калий карбонаты. Және келесі бізде сильвинит. Сильвинит ол бізде натрий хлор, көбейтілген калий хлор. Осы заттар болады. Нау бізде калий металдың өзі. Осы нұсқалар болады. Келесі 25-ші сұрақ па бізде? 25-ші сұрақ. Глюкозаның көп атымды спирт екенін дәлелдейтін реактивтер. Реактив бұл жағдайда. Көп атымды спирттер мыс гидроксидімен әрекеттескен кезде халатты көк түсті комплект түрінде. Ол сендерде глицериннің көпірмуаш екімен, яғни көп атымды спирттен әрекеттесуінде бар. Осымен әрекеттескенде көк түсті деп жазып қояйын. Көк түсті. Көк түске өзгереді. Келесі сұрақ. Молекулалық кристалл торлы қосылыстар. Енді қарайық. Мынау бізде атомдық. Атомдық, иондық. Осылай кете береді. Атомдық болады. Бізде молекулалық кристалл тор ол газдарда. Жағдай молекула түріндегі заттарда болады. Егер де инертті газдар келуі мүмкін, бізде мысалы гелий, аргон деген секілді. Оларда да бізде молекулалық кристалл торлы көрсетеді. Содан кейін су болуы мүмкін, ода да бізде молекулалық кристалл торын көрсетеді. Келесі, үшінші топтың негізгі топша элементтері дейді. Бұл жағдайда тек қана үшінші топқа қатысты емес, мысалы мынандай нұсқа берілген. Жоғарыдан төмен қаратай атом радиусы артады деген. Одан кейін барлығы P элементтері, үшінші топтың элементтері бізде P элементтер. Негізгі топша элементтері. P элементтер және алюминий жер қыртысында кең таралған. Тек қана бір үшінші топтағы барлығына жалпылама сипаттама емес, былай келетін нұсқалар осылар болып тұр. Олар химиялық өте белсенді емес, себебі мысалы өте белсенді десе, ол бізде литий, натрий, калий сол элементтер болатын еді. Барлығы дерлік металл деген нұсқада келмейді, себебі бізде бор мысалы бейметалл, иә. Сутекпен ұшқыш қосылыстар емес, бізде гидриттер түзілуі мүмкін. Қосылыста тотығу дәрежесі ауыспалы емес, плюс 3 көрсетеді. Табиғатта бос күйінде көбінесе кездеспейді. Мысалға алюминийді карун, боксит түрінде кездеседі, иә. Сол боксит түрінде кездесіп, көбінесе соны электролиздап алады. Келесі сұрақ бізде қыстарған иондық теңдеуі мынаған келетін заттар шығы. Енді ол жерде міндетті түрде қарайық, фосфат пен нитрат деген, нитрат міндетті емес, әйтеуір фосфат бізде болу керек. Фосфат пен бізде тұнба түзетін, еритін бір түз болу керек. Одан кейін аммоний фосфаты, сосын натрий фосфаты және фосфор қышқылы мен күміс нитраты. Нитрат бұл жерде просто еретін болғасын десек тұр. Күміс пен бізде еретін сонда көбінесе немесе нитрат қана отына нұсқалар болады бізде. Күміс фосфатының түсі бізде сары түсті, бағана жоғарыда көрсетіп кеттім. Келесі 120 грамм. Бұл бізде 29-ші сұрақ, иә, уже. 120 грамм 8% сірке қышқылының ерітіндісіне 40 мл су құйды. Біз ерітінділерде мынандай материалдық баланс әдісімен өзіміз не істеп бір теңдеу қойып, көз алдымызға бірінші елестетейік. 120 грамм менде ерітінді бар еді. М1 омега 1, М2 омега 2, тең болады бізде М3 омега 3 болады. Енді, қарайық, 120 грамм 8%-дық мынандай бір
ертінді болды, 120 грамм ертінді болды. Оған 40 миллилитр су құйған кезде менің ертіндімнің көлемі өсті. 40 миллилитр деген сөз судың тығыздығы 1 болғандықтан ол бізде 40 грамм су. Енді 120 грамм 8 пайыздық. Енді омеганы біз пайыздан құтылып 120 көбейтілген 0,108 деп жазуға болады. Қосылған омега бізде 40 грамм. Енді омега 2 бізде 0 болады. Көбейтілген 0. Себебі судың құрамында біздің мына сіркек қышқылымыз жоқ қой. Яғни ол таза зат. Сондықтан 0 болады. Тең болады. М3 деген сөз ол бізде мына бірінші 1 мен 2-нің қосындысы. То есть М1 қосылған М2 ол бізде М3-ті береді. Яғни 120 қосылған 40 ол бізде 160-ті береді. 160 көбейтілген омега 3. Осы теңдеп шешеміз. 120 0,8-ге бөлсе 9,6, 40 0,ге бөлсе 0, тең болады 160 омега 3. Теңдеп шешетін болсам, омега 3 тең болады бізде 0,106. 0,106 бөлігі немесе оны 100-ге көбейтетін болса, жаңа пайызға айналдыру үшін 6 пайыз. Енді бізде массалық үлесін пайызбен сұрап тұр, ол жауабы бізде бар жауабында 6 пайыз деген нұсқа бар. Бізде 30-шы сұрақ, массасы 24 грамм мыс және мыс оксидінің қоспасын азот қышқылымен өңдегенде тұздың газ бөлінді дейді. Қоспада компоненттердің массалары мен тұздың массасы дейді. Енді жазайық. Мыс, менде маркер қосылайын қазір. Мыс пен мыс оксиді берілген. Екеуінің азот қышқылымен бірден жазып кетейін. Реакция теңдеулерін жазатын болсақ, екеуінде де купром NO3-2 түзіледі, тұз және NO2 деген газ түзіледі, және мына жерде су түзіледі. Ал оксидте мына жерде концентрлі тұз түзіледі және су түзіледі. NO2 газ бөлінбейді бізде. Так, бұл бізде теңесіп тұр, теңесіп тұр екен, аха. Так, теңесті, теңескен жоқ, 2-2. 24 граммына екеуінің общий қоспасы, и біз 6,72 бойынша мыстың массасын тауып аламыз. 64 грамм мол, және на жерде 22,4 литр мол. Табатын болсақ, масса купрум мыстыкі 64 көбейтілген 6,72 бөлінген 2 көбейтілген 22,4 тең 9,6 грамм. Таза мыстың массасының өзі 9,6 грамм. Оны белгілеп алайық. Масса мыс оксидінікі. Ол бізде 24 жаңағы общий қоспастан 9,6 азайтып тастағанға тең, ол болады бізде 14,4 грамм. Белгілейік, ол нұсқада бар бізде. Енді бізде сұрап тұр. Тұздың массасы дейді. Тұз бізде 2 реакциядан түзіліп тұр. Жалпы мына купрум NO3-2-ні, вот осы тұздың массасының жалпы массасын табу керек. Жалпы массасын табу керек. Бұныкі 188 грамм мол. 188 грамм мол. Және 188 грамм мол. Мына жерді мен X деп қояйын. Және мына жерді Y деп қояйын. X-ті жаңа теңдеу бойынша тауып алатын болсақ, X тең ол бізде пропорция құрамыз, 188 көбейтілген 9,6 мыс бойынша құрыватырмен, немесе мына белгілі бойынша да құрауға болады. 188 көбейтілген 6,72 бөлінген 22,4. Немесе мына жақпен де пропорция. Қалай ыңғайлы солай көре беріңдер. Былай, солай, иә. Осы бойынша құрамын. Қазір сол пропорцияның жауабы ол бізде 9,6 бөлінген 64 тең болады 28,2 грамм. Бұл бірінші жағдайдағы X-тің шыққан масса. Енді сіздер мынандай 28,2 деген нұсқаны көріп, мынаны белгілеп тастамаңдар. Бізде жалпы массасын сұрап тұр, иә. Енді Y-ді табайық.
Y бойынша да пропорция құрсақ, нау бізде 14,4 грамм, бұл бізде 80 грамм мол. Бі Y табайық. 14,4 көбетілген 80, ой, көбетілген 188, не, пропорция. Бұлай бай болады, и бөлінген 80. Сол жағдайда бізде 33,184 грамм шықты. Енді X қосылған не керек? Жалпы тұздың массасы 28,2 қосылған 33,184. Тем болады бізде 62,104 грамм шығады екен. Яғни 62 грамм деген нұсқа бар. Жалпы тұздың массасы. Сонымен осымен біздегі бүгінгі нұсқа талдауымыз аяқталды. Жалпы видеоны көріп, одан кейін сұрақтарым болса, мен сұрай берсеңдер, болады жақсы, сау болыңдар.